елімізде коронавирус бойынша эпидемиологиялық ахуал нашарлады қазан айымен салыстырғанда індеттің таралуы үш бүтін оннан жеті есеге өскен бес өңір қызыл аймаққа кірді шығыс қазақстан солтүстік қазақстан павлодар қостанай мен ақмола облыстарында қатаң шектеу шаралары енгізілді дегенмен бұған тейінгі кезеңмен салыстырғанда шығыста жағдай тұрақталып келеді алматы әзірге сарай аймақта тұр бұл туралы еліміздің бас дәрігері алексей цой айтты соңғы уақытта вирус жұқтырғандардың 70 проценті қызыл аймаққа енген өңірлердің тұрғындары сырттан ауру әкелгендер саны екі есеге азайған бұған дейін ресейден келгендерден вирус жиі анықталып келді сырттан келетіндер птр тест тапсыруға міндетті министрдің сөзінше бұрынғыдай емес жұрт босаңсып кеткен той томалақ өткізу тыйылмай тұр на еженедельной основе проводится әр апта сайын мәліметтерді зерттеп алдағы уақытқа болжам жасап отырмыз желтоқсан мен қаңтар айларында елде карантин шараларын енгізу мәселесіне келсек жағдайды қаншалықты бақылауда ұстай аламыз соған байланысты болады мысалы коронавирус өршіген кей өңірде жұқтыру деңгейі төмендік келе жатқанын байқап отырмыз шығыс қазақстанда жағдай реттеліп жұқтыру деңгейінің азайғанын байқадық қазақстан республикасында кви ге қатысты эпидемиологиялық жағдай қиындап барады жиырма жетінші қарашадағы мәлімет бойынша жүз жиырма тоғыз мың екі жүз науқас ковид он тоғыз жұқтырған және қырық бір адамнан кви ға ұқсас ауру анықталды осы кв оң аурудан 2010 адам ал кв пневмониясынан анықталмаған 439 адам қайтыс болды 27-ші қарашадағы жағдай бойынша республикамыз орташа қауіпті аймақта тұр министр кей өңірлерде коронавирус бойынша статистиканың сәйкес келмейтінін растады осы орайда арнайы тексеру жүргізіліпті жекенің меншігіндегі зертханалар бірыңғай тіркеу жүйесіне енгізілмеген содан қателік болған алексей цойдың мәлімдеуінше күні бүгінге дейін вирусты анықтау мақсатында төрт миллион зерттеу жүргізілген тест өткізу тәулігіне тоқсан мыңға дейін жетті дәрілік препараттар екі айға жетеді медицина қызметкерлеріне арналған қорғаныш құралдардың үш айлық қоры жасақталды инфекциялық ауруханаларда төсек орын жиырма екі процентке жан сақтау орындары 17% процентке толды министр коронавируспен күреске жұмылған барлық қаражат туралы жақында толық ақпарат беретінін айтты